Еліміздегі ерлер мен әйелдердің құқы бір. Гендерлік саясат дұрыс жүргізіліп келеді. Оған мемлекеттік қызметтегі әйелдер саны дәлел. Мәселен, Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәлімдеуінше, бізде 4,7 миллион жұмысшы тіркелген. Оның 40%-дан астамы нәзік жандылар. Яғни 2 миллионға жуық әйел ел өркендеуіне еңбек етіп жүр. Ал олардың жұмыс барысында құқығы шектелмеуі тиіс. Мұндай маңызды пікір президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның кезекті мәжілісінде айтылды. Енді әйелдер құқығын одан әрі жетілдірмекке комиссия жанынан арнайы жұмыс топтары құрылады. Олар мүмкіндігі шектеулі және көп балалы әйелдерге көмек береді. Кәсіпкерлікпен айналысып жүрген азаматшалардың да мәселелерін тиімді шешуге атсалыспақ. Бүгін алғаш рет жұмыс топтарын құру мәселесі көтерілді. Олар арнайы бағыттар бойынша жұмыс істейтін болады. Жас буынды тәрбиелеуде әке мен ананың рөлі, жастардың рөлі, мектептің рөлі, басқа да институттардың рөлі жайлы талқыланды.